Үкіметке жалтақтамай, өзгінің өзі көріп, өз үйін өз алғысы келген азаматтар құрылыс компанияларына неге алданып жүр? Көмек сұрап алақан жаймаңдар дейтін билік осындайда неге әділ болмайды? Солтүстік Қазақстан облысында құрылысы тоқтап қалған үйдің үлескерлері бір жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс элиталы баспананың қабырғасы ғана тұрғызылып, кейін құрылыс тоқтап қалғанын айтып шу шығарды. Енді миллиондап ақша құйған үлескерлер қаражаттарының қайда кеткенін де білмейді. Құйған ақшасынан қағылып жер сипап қалған тұрғындар осы мәселеге құзырлы органдардың араласуын талап етіп отыр. Все вывезено с территории. Кому принадлежит твой муж? Ой, почитайте. Гүлнәр Ербұланова 2016 жылы мына элиталы трио кешенінен үй алғысы келген. Сөйтіп құрылысы енді ғана басталған кезде 9-шы қабатынан 3 бөлмелі пәтер сатып алып, оның құнын 100% төлепті. 2 жылдан кейін қоныс тойын тойлауға дайындалып жүрген Гүлнәр қазіргі жағдайымыз қиын дейді. Өткені 1 жылдан бері үйдің құрылысы жарты жолдан тоқтап қалыпты. Влезли в долги, как говорится, в банке, кредиты взяли. Мен бұл үйді алу үшін 20 миллион теңге төледім. Несие қарыз алдым. Осы үйден пәтер алуды армандап, бүкіл ақшамды салып, түксіз қалдым. Баспаналарының қаражатын төлеп пәтерлеріне кіре алмай жүрген 50-ге жуық үлескер бар. Кейбірі пәтердің толық құнын төлеп қойса, күтіп жүрген үйлерінің әлі күнге қабырғаларының да тұрғызылмағанын айтады. Ал қазір 18 қабатты элиталы үйдің аумағында күзетшілерден басқа ешкім қалмаған. Внешних внутренних стен не было. Үйдің сыртқы ішкі қабырғалары да орнатылмаған. Адамдар қаншама ақша құйды, сонда біз алданып қалдық па, білмеймін. Құрылыстың бас мердігері Қазгидрострой компаниясы болған, бірақ олардың сөзінше бұл құрылыс компаниясының орнына басқа мердігері келген. По компании Казгрос. Үлескерлерден 700 миллион теңгеден артық ақша жиналды, бірақ ол жердегі жұмыстар ол соммадан да асып кеткен. Кейін рейдерлік әрекеттер жасалып, бізді ол нысаннан шығарып тастады. Енді сол мердігер жалғастыратын болады. Қазір прокуратура қаражаттың тиімсіз жұмсалуына қатысты қылмыстық іс қозғаған, бірақ оның қай мердігерге қатысты және қаншаға жалғасатыны әзірге белгісіз. Ал миллиондап ақша жұмсаған үлескерлер тергеудің аяқталуын күтеді. Руслан Жасұланұлы, Данияр Сүлейменов, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.